Есіңізде ме, бұрын бір ғана анықтамалы үшін бүтпетін кезекте тұрып, түрлі кабинеттерге кіруін керек. Ал төлқұжат түрінде тіптен көктегі күнді алудан қиын еді. Енді алтын уақытында жоғалтуды айтпағанда, талай мекеменің табалдырығын тоздырушы едік. Ал қазір ше? Қазір рақат, халыққа қызмет көрсету орталықтары бар. Бұл жерде қажетті барлық құжатты бір демде ретті мәселесі жолға қойылған. Қалай? Мен қазір мұны сіздерге көрсетемін. Мен Жасын Біркенов және бұл тексердік. Кет. Сәлеметсіз бе? Сонымен маған электронды цифрлық қолтаңба алу керек. Алдымен не істейді? Электрондық цифрлық қолтаңба алу үшін жеке куәлігіңіздің түпнұсқасымен анықтама бөлімшесіне барасыз. Сол жерде олар сізге электрондық кезек талонын береді, операторларға жібереді. Кәнеке. Сәлеметсіз бе? Маған электронды цифрлық қолтаңба алу керек. Талон бересіз. Мемлекеттік қызметтерді операторлар арқылы да алуға болады. Бірақ кезекте уақыты жоғалтқанша өзіне өзі қызмет көрсету секторында қажетті құжаттарға қол жеткізген абзал. Ол үшін электронды цифрлық қолтаңба қажет. Онда сіздің еңіз жазылып, көрмізді? Да, аталған қызмет түріне қандай келдіңіз, сосын алдыңызда қанша адам тұрғанын жазылып. Міне, алдында 9 адам тұр, 277-ші кезекте күттік. Алдыма 269 тұр екен. Мұндағылар электронды қолтаңба алу үшін әрекетсе 15 минут күтесің деді. Жәжарай, тек серей. Тура 10 минут күттім. Тамаша, енді барайын. Қай? Қай терезе кетеді? Төртінші терезе. Төртінші терезе. Саламатсы. Маған электрондық қолтаңба керек. Операторда көп күттірмеді. Электрондық қолтаңба небәрі 5 минутта дайын болды. Болды, дайын қолтаңба өрсеніз болады. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Сонымен электрондық цифрлық қолтаңбаны алдым. Енді бұл арқылы мен қандай қызмет түрлерін ала аламын? Тексерейік. Қазақстанда 741 мемлекеттік қызмет болса, соның 604-ін осы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы алуға болады. Көптеген қызметтер электрондық форматқа ауыстырылып жатыр, яғни онлайн режимге. Бүгін мәселен электрондық үкімет порталы арқылы 455 мемлекеттік қызмет қолжетімді. Айтпақшы, электронды қолтаңбаны жеке куәлігіме жүктеп алдым. Маған солай ыңғайлы. Әйтпесе флеш-картаға да салып алсаңыз болады. Енді ЕГОВ порталына кіріп, телефонға бірлік салып, үйге дәрігерді шақырып, емханаға тіркеліп, керек анықтамалар алып, айыппұл да төлей аламын. Алып айыппұл бар ма жоқ па тексереді ма? Айыппұлдың бар немесе жоқ екендігін тексере аласыз. Оны осы жерде онлайн түрде төлеуге де мүмкіндігіңіз бар. Тексерейікші мәселен. Көлік және коммуникациялар. Әкімшілік айыппұлдар немесе жоқ па? Онлайн рәсімдеу деп басамыз. Төлеу бірақ та осы жерде тексеріп қарауға болады. Жалғастыру жеке сәйкестендіру нөмірімен өзіңіздің тауып аласыз. Сіздің параметрларыңыз бойынша құқық бұзушылық табылған жоқ деп шықты. Мен құқық бұзбайды екен. Егер 9 айдың ішінде осы жылдың біздің корпорация арқылы, біздің осы орталықтар арқылы 25 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсетілсе, соның 9 миллионын азаматтар осы орталықтарға келіп, өзіне өзі қызмет көрсету секторларында өздері алды. Яғни операторлардың көмегінсіз. Мен өзімнің куәлігіммен, өзімнің электронды цифрлы қолтаңбам арқылы басқа азамат үшін де анықтама алуға мүмкіндігім бар екен. Ажар, солай ма? Аха, қайтемісің? 2018 жылдың қаңтар айында жаңадан қосылған сервис тұры, ол бізде электрондық үкімет порталының басты бетінде тұр, үшінші толғамен анықтама алу қызметі. Сіз өзіңіздің жеке кабинетіңізге кіресіз де, сол анықтамаға басасыз. Үшінші толғамен анықтама алу қызметі? Алу қызметіне басасыз. Онлайн сұрауды басасыз. Бұл жерде сіз
мысалға алатын болсақ, анаңызға анықтамау керек. Мекен жай анықтамасы, жылжымайтын мүліктің бар немесе жоқ болу туралы анықтама, сонымен қатар жылжымайтын мүлікте ауыртпалықтардың бар немесе жоқ болу туралы анықтама, және де соттылығы бар немесе жоқ болу туралы төрт түрлі анықтаманы ала аласыз. Ол жаңағы сіз өзіңіз анықтама сұратып отырған кісінің жеке сәйкестендіру нөмерін тересіз де пайдаланушыға ұсынысты жібересіз. Жалпы мына үшінші тұлға үшін анықтама алу қызметінің тағы бір тиімділігі сол, егер де мен жұмысқа тұрып жатсам, өзімнің рұқсатым арқылы кадр қызметкерлері менің орныма электронды портал арқылы қандай анықтамалар да олар? Мекен жай анықтамасын және? Соттылығы бар немесе жоқ болып? Сотталдың ба, соттылған жоқ ба, сол туралы анықтаманды кадр қызметкерлерін өздері алады. Жақсы мәселе, мен мәселен халыққа қызмет көрсету орталығына барып жүгіріп, мына жақтан уақытымды жоғалтпаймын. Көбісі электрондық форматқа ауысып жатыр. Бүгінгі күні егер олардың 60-тан астам пайызы онлайн режимде қолжетімді болатын болса, 22-ші жылға дейін біздің алдымызда осындай мақсат тұр, 90%-ға жеткізу олардың үлестік жаңағы бөлігін. Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы тағы бір жаңашылдықтың бірі бұл Telegram бот. Яғни мобильдік қосымша бар, Telegram деген, өздеріңіз білесіздер. Ол арқылы мен қызметтің 15 түрін ала аламын. Міне, мұның бәрі. Мәселен, дәрігерді үйге шақыртуға болады. Мысалы, сіз қатты ауырып жатсыз және де сөйлеуге мұршаңыз болмаса, ал үйде сіз жалғызсыз. Онда мынау Telegram боттың өте тиімді болады сізге. Дәрігерді үйге шақыру. Міне, менің мекенжайым шықты және де шақырту себебін жазыңыз деп. Шақырту себебін жазып болғаннан кейін дәрігер сіз осында көрсетілген мекенжай бойынша жедел келеді. Егер ЭЦП-ңіз қоластыңыз болмаса, онда оны бір реттік құпия сөз арқылы алуға болады. Ол сізге SMS-пен жіберіледі, соны енгізіп арнайы анықтамаларды ала аласыз. Одан бөлек қазір Telegram мессенджерінде арнайы бот іске қосылған, онда осы 7 анықтаманың түрін алуға болады. Бұл бірнеше секундтың ішінде сіздің телефоныңызға өзіңіз сұраған анықтама жіберіледі. Бұл Telegram бот арқылы мекенжай анықтамасын да алуға болады. Мәселен, сіз банкта отыр делік. Сізге халыққа қызмет көрсету орталығына барудың қажеті жоқ. Я болмаса, ЕГОВ порталына кірудің де қажеті жоқ. Тек қана Telegram бот болсын, қосымша мекенжай анықтамасын басамыз. Анықтаманды кімге алуды таңдаңыз? Өзіме әрине. Құптау үшін сіздің ұялыңызға мен қазір SMS хабарлама келеді. Кодпен міне терем. Күтем. Мекенжай бойынша анықтамаға сұраным. Мәртебені тексерем. Міне, әрі кетсе 10 секундтың ішінде мен мекенжай анықтамасын алып алдым. Қазақстанда мемлекеттік қызметтерді проактивті сипатта көрсету енгізілді. Яғни бұл қызметтерді азаматтарға мемлекеттің өзі ұсынады. Ол үшін сізге ешқайда барудың қажеті жоқ. Осы жылдың басынан бізге іске қосылған проактивті қызметтердің бірінші тобы ол адамның туына байланысты қызметтер. Яғни нәресте дүниеге келгеннен кейін 1-2 сағаттың ішінде оның анасына SMS хабарлама келеді құттықтаумен. Және туу туралы куәлікті осы SMS хабарламаға жауап беру арқылы рәсімдеу мүмкіндігінің бар екендігін хабарлайды. Егер жаңа туған ана келісімін беріп, тиісті мәліметтерді SMS хабарлама арқылы жазып берсе, екінші күні бұл туу туралы куәлік алып кетуге мүмкіндік бар, дайын болады. Сайып келгенде елде бар 316 орталық халықтың өмірін әлде қайда жеңілдетті. Құжаттар тапсырдыңыз ба өткенде? Иә, тапсырдым. Аха. Қалай қабылды? Жақсы қабылдады. Көп күттіңіз ба? Онша көп күткен жоқпын. Дәтте бір 15-10 минут деген. Одан да аз болады кейде. Кезеңіз келіп қалды ма? Жоқ, әлі келген жоқ. Келген жоқ па? Көп күттірсі? Бір жарты сағаттай болды. Вообще по всем этим ходим. И компенсацию узнаю, и адресную справку беру. Бір келгенде барлық қызмет алып кеткен деп отырсыз ғой? Иә, солай, иә. Қалай екен портал? Удобно, иә. Иә? Өзіңіз қолданып тұрсыз ба? Иә. Үйреніп қалдыңыз ба? Үйреніп жатырмын. Жиі қолданасыз ба? Иә, иә. Мемлекеттің даму сатысы жоғарылаған сайын халықтың сұранысы да арта түспек. Сондықтан халыққа қызмет көрсету орталықтары заман көшіне ілесіп, түрленіп келеді. Жақын арада мемлекеттік қызметтерді алу үшін куәліктің де қажеті болмайды.
керек құжаттар бет бейнеңізбен саусақ іздерін сканерлеу арқылы қол жетінді болмақ. Адамдар өз еркімен жаңағы біздің базамызға өзінің биометриялық көрсеткіштерін қалдырып кететін болады. Бет бейнесін сканерлейді және саусақ ізін сканерлеп қалдырады. Одан кейін келесі рет келген кезде ешқандай құжатсыз осы көрсеткіштердің бірін таңдап, өзінің тұлғасын растап, қызмет алуға мүмкіндігі болады.